Ақтөбеде 100 миллион теңгеге қайта салынған көпір бір айға жетпей жарамсыз күйге түсті. Әр жерінен ойылып жарықшақтар пайда болған өткел тұрғындардың қорқыншын тудыруда. Айтуларынша құрылысы қыс бойы жүргізілген көпірдің сапасы өте нашар. Ал жергілікті билік құрылысы небәрі 3 айдың ішінде біткен көпірдің бетін күн жылған соң қайта жөндейміз деп отыр. Қала мен Қарғалы ауылын жалғап тұрған мына көпірдің жаңартылған сиқосы. Қайта салынды деген болмаса, көпір үсті түгел тесіліп, түгі қалмаған. Тұрғындар жақындағанда жөндеуден өткен көпірдің жағдайы бұрынғыдан да нашар дейді. Ең сорақысы үстінен көлікпен өту қауіпті деп отыр. Көпшіліктің қорқынышына айналған жаңа өткел қақаған қыс бойы салынды. Сондықтан көпір құрылысында сапа болмайды дейді тұрғындар. Сатып алады да, қыстай жаса, жазда жаса көріп. Бұрынғы заман болса, ұйғы бұралар еді, қазір заманымыз солай қой. Ал жергілікті атқамінерлер болса, 60 жылдай уақыттан бері бірде-бір жөндеу көрмеген ескі өткелді биыл жаңартпағанда көктемде су шайып кетерет деп отыр. Көпір құрылысының қыста басталып, үш айдың ішінде салынуы да содан екен. Ал бір айдың ішінде тозығы шығып, тесіліп қалған жаңа көпірді күн жылынғанда асфальттаймыз деп отыр. Қазіргі таңда жөндеу жұмыстары бұл толығымен аяқталды, тек қана сол жамбасын мамырда жөндейміз. Халықтың сыңына ұшыраған жаңа көпірдің құрылысына республика қазынасынан 100 миллионға жуық ақша бөлініпті. Ал жалпы облысты айтпағанда қаладағы көпірлер мен жолдардың жөндеу жұмыстарына жыл сайын 3 миллиардтан астам ақша жұмсалатын көрінеді. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, информбюро, Ақтөбе облысы.